Сәлем, құрметті достар, қалдарыңыз қалай? Мен осы видеоны жазып отқан себебім, маған көптеген сұрақтар келіп жатыр, жекеме шығып жатыр. Мен алдында видео түсірдім, сол кезде нақты жұмыс туралы айтпаған болатынмын. Енді осы видеоны түсіріп отқаным сол жұмыс туралы нақтылап айтып кетсем. Бұл қандай жұмыс? Англиядағы агропрактика жұмысы. Агропрактика дегенді білесіздер, иә? Егін шаруашылығы. Европаның госпрограммамен ашылған сайттары. Бұл сайттар тегін болып келеді. Агропрактика деген ол егін шаруашылық, капуста, жеміс жидек, овощи, фрукты ғой, капуста, спаржа, жаңағы клубникасы бар, алма, огурцы, помидор, сол сияқты полядағы жұмыстар. Ол жерде в основном жұмыстың бәрі ашық поляда болады. Теплицалар болады, но олар клубника, жаңағыдай малина, сондай огурцы болуы мүмкін, помидор болуы мүмкін. В основном ашық поляда болады. Жаңбыр жауып тұрса да жұмыс жасайсыздар. Ол жақта қарамайды. Тоқтататын кездері болады, конечно. Зарплата Англияға бару үшін, қазір зарплата туралы айтам. Виза, қандай виза? Трудовой виза беріледі, 6 айға тир 5 деген. Ол жақта зарплата каждый неделя алатын боласыздар. Апта сайын ол жақта зарплата. Содан кейін аман есен сол жаққа барып жатсаңыздар, жұмыс істеп бастайсыздар. Сосын жұмыстарыңыз, зарплаталарыңыз 3000 фунттан асқаннан кейін сіздерден налог ұстайды. Налог ұсталынады, бірақ та ол налог Қазақстан еліне қайтып келгеннен кейін сіздерге қайтарылады. Кредитіміз бар, қалай төлейміз дейді сұрақ. Кредит бара бересіздер. Барғаннан кейін шетелдің Великобританияның карточкасын аласыздар, соған зарплата түседі. Сосын PaySend, TransferGo деген приложениялар болады. Оны барғаннан кейін үйренесіздер, адамдардан сұрайсыздар, иә, қарайсыздар. TransferGo арқылы сразу теңгеге Каспий Голдқа аударасыздар. Сол жерден кредиттеріңізді, любой кредитіңізді төлей бересіз приложениямен. Жолға қанша ақша кетеді, қанша расход шығады деп сұрап жатыр. Міне мен айтайын. Бір адамға плюс-минус 500 мың теңге. 500 мың или 550 мың теңге кетеді. Оның ішіне не кіреді? Оның ішіне сіздің визаңыз кіреді, в одну сторону билетіңіз кіреді, и жол расходы. Жол расход дегенге не? Барғанда зарплата алғанша тамақ аласыз бірінші аптаға. Сосын жаңағы жолға, мүмкін автобусқа төлейтін боласыз, мүмкін төлемейтін боласыз. Ол дальнейшем қандай фермаға барасыз, фермаңызға байланысты. Может, бесплатно трансфер организовать етеді, немесе өздеріңіз жаңа келген, мысалы 10 адаммен келесіз, 15 адаммен келесіз, группа создавать етеді ғой. Мысалға, майда кететін болсаңыз, сол адамдармен қосылып, сіздерді күтіп алады, төлейсіздер автобусқа, сіздерді фермаға дейін жеткізеді. Тағы қандай информация? Енді өзімен бірге не апару керек дейді. Оны, мысалға, өзіңмен бірге кейбір фермаларда постельный төсек береді, кейбір фермаларда бермейді. Постельный аласыз, жылы киім, дәрі-дәрмек. Содан кейін мен енді уже 2 жыл барғаннан кейін өзім үйреніп қалдым. Например, киімнің өзін көп алып қажеті жоқ. Таза киімді бір киіммен киіп барсаңыз болды. Лишний багаж қылмай деймін да. Барғаннан кейін киім аласыздар, ала бересіздер. О жақта киімдер арзан болады. Рабочий киімді де көп апарып қажет жоқ. О жақта Карбут деген базар болады. Карбуттан за копейки, о жақтың ақшасымен за копейки сатып алуға болады. Сол былай основном көп зат апарып керек емес. Сол жаққа барғаннан кейін көздеріңіз ашық, тілдеріңіз бар, барып адамдардан сұрап, Карбут деген базарға барып, посуда
бәрін сол жерден алуға болады. Лишний жүк қылмай дегенім ғой. Сосын өздеріңіздің денсаулықтарыңыз өздеріңіз білесіздер, дәрі-дәрмек аласыздар и в обязательном порядке тістеріңізді жөндетіп барыңыздар. Тісіңіз барғандан кейін тісіңіз ауыратын болатын болса, ол жақта тіс емдету өте қымбатқа түседі. Солай, егер де тағы да сұрақтарыңыз болса қойсаңыздар болады, мен сіздерге жауап беруге тырысамын. Енді мен көмектесіп адамдарға толтырған сайтты толтырып берген адамдарым Құдай қалап одобрение беріп хотя бы 3-4 кететін болса, ол да бір үлкен жетістік. Сол кезде мен айтатын болам дальнейшем қалай ары қарай не істеу керек екен. Сосын мен айтарым тағы да виза, жаңағы билет, мошенниктарға ұрынып қалмаңыздар. Қаншама адамға мен толтырған адамдардың көбісіне кейбір адамдарға не келіп жатыр, мошенниктерден сообщение келеді. Никогда ешкімнің қолына ақша бермейсіздер. Никогда. Ешқашан ондай көп сумма ақша берілмейді. Бұл тегін сайт. Кімге тегін сайт керек? Менің инстаграмым бар. Мен тиктокта менің лентамда видео салған болатын. Инстаграмды көрсетіп, тегін сайтты қайдан аласыз, қалай аласыз, сол жерде барлық көрсетілген. Сол жерден аласыздар. Кім толтыра алмай маған көмек керек дейді, пожалуйста, маған жазыңыздар. Тағы бірдеңе айтам деп тұрдым, ұмытып қалдым. Осындай көп сұрақтар, енді мен, может, что-то пропустила. Тағы сұрақтарыңыз болса, жауап беруге тырысам, хабарласыңыздар, сұрақтарыңызды қойыңыздар. Менің WhatsApp номерім тағы да айтайын. Мен WhatsApp номерімді видеомда бірнеше рет айтып өткен болатынмын, но бірақ та маған личкама тиктокқа шығып номеріңізді беріңізші деп қайтадан сұрайды да. Соны таңғалам. Неге мен видеомда айтып өттім, сол видеоңызды көріп сізге жазып отыр, WhatsApp номер беріңізші дейді. Мен айтам, ішімнен ойлаймын, мен номерімді 1000 рет қайталап айттым, неге сол жерден алмайды екен деп. 702 403 28 18. Сол достар, тағы сұрақтарыңыз болса қойыңыздар, жауап беруге тырысамын.